Всем привет. Бүгінгі біздің сіздермен өтетін тақырыбымыз таймфреймдер туралы болады. Таймфрейм дегеніміз не? Давайте мен қазір воскресенье жазып отырмын сабақты сіздерге, сондықтан ашық рынокпен қарастырайық. Биткоинмен давайте, иә. Қалған рыноктың бәрі қазір демалып жатыр. Қалған істемейді барлығы. Қараңыздар. Таймфрейм деген не? Таймфрейм деген мына жерде сіздерге былай тұрады. Өздеріңізге белгілеп алу үшін керек таймфреймдеріңізді мына жерде стрелканы басып, керек таймфреймдеріңізді белгілеп алсаңыздар болады. Мен үшін маңызды мына өзінде тұрған таймфреймдер. Кетіп. Бізге ол қандай ақпарат береді? 1 минут деген сөз, яғни сіздердің алдыңғы сабақтарда мен сіздерге шамдар туралы айттым, сол әрбір шамның пайда болатын уақыты. Мысалы, егер сізде 1 минуттықта тұрса таймфрейм, әрбір шам 1 минутта пайда болды деген сөз. Мынау жасыл шам 1 минутта, мына жасыл шам 1 минутта, қараңыздар. Қазір мына жерде қарайық, мына жерде ол сізге таймермен көрінеді. Мына жерде таймер тұр, 4 секунд, 3 секунд. Мына қызыл шамның пайда болып бітуіне 1 секунд қалды, бітті, келесі шам пайда болады. Көрдіңіз ба мына жерде? Ашылған жері мына, төмен жақта ашылды. Помните, мен сіздерге айттым алдыңғы сабақта. Шамның жаңағы ашылған жері, қараңыз, жоғары көтерілген сайын жасылға боялады. Көрдіңіз ғой, жоғары көтерілген сайын жасылға боялады. 45 секунд қалды мына шамның толық қалыптасып бітуіне. Яғни 1 минутта бір шам қалыптасып бітеді деген сөз мына. 38 секунд, 37 секунд, 36 секунд. Қазір осы таймер аяқталып, келесі уже 1 минуттық таймер бастағанда мына свеча аяқталып, келесі свечаның қалыптасуы басталады. Мұнда сіздерде қараңыздар, баға тағы айтам, ашылған жері мұнда болды сіздерде. 104.290 доллары болды. Қазір егер баға 20 секундтан кейін осылай жоғары жабылса, мына свеча сіздерде жасыл болып қалыптасады. Себебі ашылған бағадан жабылған баға қымбат болып тұр, 1 минуттық свеча мынау. 7 секунд, 6 секунд, 5 секунд, 4, 3, 2, 1, 0. Хоп, келесі свеча бастады. Қазір осы жабылған жерден келесі свеча бастады. Көрдіңіз ғой, жасыл свечамен аяқталды. Келесі свеча мына. Көрдіңіз, әр баға қымбаттаған сайын жоғары көтеріледі, әр баға арзандаған сайын төмен қарай түседі. Таймфрейм осылай әрі қарай. Егер 3 минутқа өтсек, әрбір свеча сіздерде 3 минутта пайда болды деген сөз. Қараңыздар, мына свеча пайда болып бітуіне 40 секунд қалды, 39 секунд. Қазір 36 секундтан кейін мына свеча қалыптасып бітеді. И бізде келесі 3 минуттық свеча басталады. Ол свечаның да пайда болып толық қалыптасып бітуіне 3 минуттық кетеді. Қараңыздар, мына жердегі әрбір свеча 3 минутта пайда болған. Соответственно, сіздерде бір 3 минуттық свечаның ішінде, мына 3 минуттық бір свечаның ішінде 1 минуттық свеча болады. Яғни, жаңағы 1 минуттық свечаның үшеуін қоссаңыз, 3 минуттық свеча пайда болады. Түсінікті, Қараңыз, 6 секунд, 5 секунд, мына жерде қазір біткеннен кейін уже 3 минуттық келесі свеча пайда болады. Хоп, бітті, мына қызыл свеча болып аяқталды, келесі свечамыз мына басталып жатыр. 2 минут 54 секунд қалды мына свечаның пайда болып бітуіне. Қазір бір орында тұр, кішкене қозғалсын, көрінеді өзі. Сізде мына жерде қызыл свеча пайда болды, тағы да айтамын, ашылған бағасы жоғарыда, жабылған бағасы арзан болды, сондықтан сіздерде мына 3 минуттың ішінде жағы баға арзандағанын көрсетіп тұр. Әрі қарай 10 минуттық плата сіздер 15 минуттыққа өтеді. Міне 15 минуттықта мына свечаның пайда болуына қазір соңғы свечаның 8 минут 26 секунд қалды. 8 минут 26 секундтан кейін мына свеча дәл бұлай аяқталмауы мүмкін. Полный осы 8 минуттың ішінде бірнеше рет әртүрлі жерге барып қозғалып кетуі мүмкін, Сондықтан, пока свеча жабылмайынша, біз всегда стратегияны қолданғанда айтамыз, свеча жабылмайынша ешқандай сделка ашылмайды. Себебі біз білмейміз, 8 минуттың ішінде сделка, даже 15 секундтың ішінде свеча өзін как поведет, мы не знаем. Сондықтан, міндетті түрде әр свеча жабылған күтеміз. Тағы айтам, мына свечаның жабылуына 7 минут 59 секунд қалды. Әр свечаның жабылуына 15 минут уақыт кеткен. Бір сағаттықта то же самое. Мына свечаның полный қалыптасып бітуіне әлі 37 минут 48 секунд уақыт бар. Әрбір свечаның пайда болуына 1 сағат уақыт кеткен. 1 сағатта пайда болған. Түсінікті, Дальше бір күндікте 4 сағаттық то же самое, 4 сағатта, бір күндікте тоже 24 сағат уақыт кеткен. Мына свечаның пайда болуына 24 сағат уақыт кетіп жатыр. Әлі 10 сағат 37 минут 30 секунд бар. Мына қызыл свеча болып тұр ғой, осының пайда болуына. Бұл әлі толыққанды қалыптасып бітпеген свеча. Енді қараңыздар, кейбір кісілер, маған даже келген кісілер, басқа кісілерден сабақ алып келген кісілер түсінбей жатады. Мұна мысалы график бүйтіп тұр ғой, сіз таймфреймді ауысқанда неге басқа график шықты дейді. Басқа график шыққан жоқ.
Значит, сіздер таймфреймнің негізгі несін түсінбейсіздер. Қараңыздар. Бір күндік таймфрейм, соответственно, ойлаңыздар, иә. Мына бір свеча, мына жасыл свечаны алайық. Қазір ровно жасыл свеча белгіленбейді, қасындағы мына екі қызыл свечаның жартысы белгіленеді, но при этом сіздерге примерно түсінікті болу үшін қарайын. Мына жасыл свечаның, иә, жасыл свечаның пайда болуына, ойбай, өтіп кетті. Пайда болуына ровно бір күн уақыт кетті, иә, бір күндік таймфреймдамыз. Мына жасыл свеча бір күн пайда болды. Значит, сіздер білесіздер, бір күнде неше сағат бар? 24 сағат бар. Получается, мына бір жасыл свечаның пайда болуына бір сағаттық 24 свеча пайда болады. Бір сағаттыққа өтсек, мына әдейі белгілеп қойдым қызылды, қараңыздар. Қызыл қазір үлкен болып көрінеді. Міне бір сағаттық, потому что ол бір сағаттық 24 свечадан тұрады. Міне көрдіңіздер ғой, мына жерде 24-тен көп, себебі жаңа көрдіңіздер, до и после екі свечаның жартысын алынды. Я просто TradingView ровно белгілеуге мүмкіндік бермейді. Көрдіңіздер, иә, бірнеше свечадан тұрады. Енді қараңыздар, осы бір күннің ішінде неше 15 минут бар? Иә, 24-ті 4-ке көбейтіңіздер. 16, 56, иә? 24-ті 4-ке 80, 96 свеча болады қазір. Мына белгіленген жеріміз біздің бір күндік таймфреймдегі бір ғана свеча. Бір сағаттықта ол как матрешка сияқты ғой, ашсаңыз іші көбейе береді, мысалы, иә. Кішкентайына өткен сайын, мысалы, ішіндегі свеча көбейе береді. Қараңыз, бір күндік бір свечаңызда сізде бір сағаттық 24 свеча болды. Әрі қарай 15 минутқа өтсеңіздер, 15 минуттықтан сіздерде міне, көрдіңіздер ме, 96 свечаға дейін барады. Бір минутқа өтсек, полноценный, кәдімгідей. Көрдіңіздер ме, біз белгілеген жеріміз мына жаққа өтіп кетті. Көрдіңіздер, иә, өте үлкен, полноценный бірнеше тренд жатыр мынаның ішінде. Түсінікті, иә. Сондықтан біз стратегияны жұмыс жасағанда міндетті түрде жоғарыдан төмен қарай жүреміз. Жоғары жақта анализ жасаймыз, кіру точкасын төменнен іздейтініміз сол. Себебі біз таймфреймнің қалай қозғалатынын, таймфреймнің заңдылығын білеміз. Түсінікті, иә? Получается, давайте бір сағаттық бір свечаны соңғы рет ашып көрсетейін, чтобы сіздерге более түсінікті болу үшін тағыдан. Давайте жақынырақ біреуін алайын, чтобы алысқа кетіп қалмайтындай, иә? Қараңыздар, бір сағаттық, мына бір сағаттық, мына бір свечаңыз, иә, бір свечаңыз, қазір бір минуттың ішінде неше сағат бар? 60, бір сағаттың ішінде неше минут бар? 60 минут бар, иә? Қазір мына бір тұрған қызыл свечаңыз, иә, мына осы қоршауда тұрған, бір минуттыққа өтсек, сіздерде болады 60 свеча. Вот. Түсінікті, иә, міне көрдіңіздер ме, қаншама свеча жатыр. Енді 60-тан көп тағы айтамын, өйткені біз белгілегенде екі жақтан алдық. Так, дальше. Бұл бізде, мысалы, қараңыздар, кейбір кезде бізде болады, мысалы, эллиоттың толқынды анализында, ертең тереңірек кіріп жатсаңыздар, трейдингқа потихоньку алдарыңыздан шығады оның бәрі. Белгілі бір, мысалы, қозғалыс, мына кішкене ғана, мына жерді қазір көрсетем. Мына кішкене ғана қозғалыс, иә, міне локальный даунтренд дейік, мысалы, иә, қозғалысыны сіз мына жерде қазір пока бұл коррекция болып тұр, иә. 3 минуттық, 5 минуттық, 1 минуттықпен бұл глобальный кәдімгідей тренд болады, нисходящий тренд. Міне. Көрдіңіздер ме, кәдімгідей үлкен глобальный тренд. Өзінің бірнеше импульс және коррекциялары бар трендтен тұрады. Міне. Импульс, коррекция, импульс, коррекция, импульс, коррекциядан тұратын глобальный кәдімгідей бір трендтен тұрады. Сондықтан, тағы айтамын, таймфреймнің бір-біріне қатынасын міндетті түрде білулеріңіз қажет. Все, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Видео ұнаса лайк басыңыздар, сұрақтарыңыз болса комментарий жазыңыздар. Главный беттегі телеграм каналға тіркеліп алсаңыздар да болады. Себебі онда да маңызды ақпараттар болады. Және де келесі видеоларда кездескенше каналдың өзіне де тіркеліп алыңыздар.